Саламатсыздар ма, ұстаздар мен оқушылар? Мен Ақтөбе қаласы Мәлік Ғабдуллин атындағы номер 70-ші жалпы білім беретін орта мектептің 6 сынып оқушысы Сақытжан Аяжан Ғалымқызы, пән мұғалімі Тілеулина Әйгерім Арыстанбаевна. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақыт». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен түңілмедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — отан деген. Құдай деген кім десе, отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отан менен. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Құдай мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаннан Атырау, Алтай, Алатауға.